Елбасы жолы киноэпопеясы шындыққа негізделіп түсірілген туынды. Биографиялық драма ұлт көшбасшысының өмір тарихын мысал ете отырып, бүкіл қазақ халқының бодандықтан бостандыққа қадам басқан кезеңін қазғалтында бейнелеп берген. Қазақфильм киностудиясы түсірген ең ірі жобаны оңтүстік қазақстандық көзі қарақты көрермендер жоғары бағалап отыр. Гордитесь, это исторический момент. Здесь будет красивейший район казахстанской магнитки. Туынды өткен ғасырдың 50-ші жылдарының соңында қазақ даласындағы металлургия саласының өрлеу тұсынан бастау алады. Еңбекке енді араласқан Сұлтанның Теміртау қаласына республикалық жастар құрылысына алғаш келген кезеңімен өрбейді. Әрбір азаматтың тек қана еңбекпен есейетіндігі, еңбекпен мақсатқа жететіндігі, еңбекпен ер атанатындығын бүгінгі кинофильмнен толық елбасының жүріп отқан жолдары кез келген ұрпаққа үлгі десек артық айтқандық болмайды. Ауылдан шыққан бозбаланың еңбекке деген құштарлығы мен бойындағы қайтпас қайсар мінезі алға қарай жетелей берді. Білім қуып замандастарымен бірге Украинаның Днепродзержинск қаласына аттанды. Жырақта жүрген қазақ жастарының бір-біріне деген қамқорлығы, адал достығы бір көмесіз баян етілген. Балалық шағынан бастап елден қалай жолға ата-анасынан батасын алып шыққандығынан бастап, бірақ өзім көз алдымдағыдай тура өзінің нұсқасы, өзінің тұлғасы, бәрі өзінің кәдімгі Нұрсұлтанның сол кездегі шоқ жанып тұрған жастық шағы көз алдымда елестеді. Фильмде қарапайым отбасынан шыққан қаршадай жігіттің өнегелі тәрбиесі, махаббат, астарлы әзілі де бар. Әсіресе жастық жалын лебі сезіліп тұр. Осы кинодағыдай жаңағы күш жігердің бәрін біздің де жастарымыздың бойынан табылатын болса, ол біздің биік мақсат шыңдарға жететінімізге сенім. Толықтай сенім білдіруімізге болады. Шет елдердегі басқа ұлт өкілдерінің алдында қазақ елінің қаншалықты мәдениеті, жаңағы ұлты сөзі, тіл мәдениетілігін көрсете білді. Соның өзі де үлкен патриоттық тәрбие береді. Қарапайым шойын өндірушіден бастап көшбасшыға айналған ұлы тұлғаның өмір жолы осылайша ұлтымен етене аралас жатыр. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбішұлы, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысы.